Амансыздар ма? Энди осы нагыз ата журттун еңбеги айтсак ол том-том китап болот шынын айтканда. Бирок ошол жерде шагындап отуруп, ирелеп отуруп ичинен 7 еңбекти эрекше жазып алдым. Бул еңбек осы отурган баарлыгыбыздын жана келе алмай калган адамдардын, бизге тилекчи болгон адамдардын, тепти биз үчүн тым болмаганда лайк басып отурган адамдардын ортак эңбеги. Булардын баарлыгын. Баарлыгынын ортак эңбеги ол менин эңбегим эмес, жалгыз Серикжандын эңбеги эмес, эч кимдин эмес. Бул осыган Кытайдагы миллиондогон казактын тагдырына бейжай карай алмайтын бүкүл казактын, бүкүл типти түрктектес халыктардын баарлыгыбыздын ортак эңбегибиз деп айтууга болот. Энди онун ичинде мен 7 эңбекти казыр айта кетейин. Биринчи осы жылаган, зарлаган бүкүл Кытайдан зардап чеккен, туустары камалган, тіпті Қытайдан пенсиясын ала алмаған немесе жердің ақшасын ала алмаған біздің қолымызға тиген әрқандай ақпарат барлығы дерліктей негізінде неше түрлі шетел тілінен аударылып кетіп жатыр. Бүкіл жерге кетіп жатыр. Ешқандай бірде-бір ауыз басылып қалған жоқ. Бұл біздің бірінші еңбегіміз. Екінші еңбегіміз Қытайдан басына қауіп төніп қашып келген бауырларымызға. Оның ішінде міне куәгер болып міне қастер отыр, мұрагер отыр, жаңа бағаша мәлім отыр, жаңа сол сияқты Тілек Табарак Қайша қарындасымыз бар. Сол сияқты қарындасымыздың, ініміздің барлығын осында алып қалдық. Егер де осы нағыз ата жұрт араласпағанда әлде қандай болар еді? Иә, бұл біздің екінші еңбегіміз, үлкен еңбегіміз. Аллах алды. Үшінші еңбегіміз, білесіздер, ақпан айында Майк Помпео келді. Майк Помпеоға қабылдаған адамдар негізінен осы ата жұртпен істес болған, ата жұрттан жақсылық көрген, осы Қытай геносидінен бізбен бірге күресіп жүрген Қытай геносидінен зардап шеккен адамдар. Сол біз орналастырған адамдар. Ол Майк Помпеомен кездесті және ол Америкаға тікелей өз қолдарымен арыздарын жіберді. Ал енді төртінші. Осы ақпан айының 25 күні Серікжан бар, Тілек үшеуміз Астанаға арнаулы түрде барып, ақпан айының 25 күні Еуропарламенттің уәкілдеріне осы 2 жылдан бері жиналған 16 терабайт ақпаратты өз қолымызбен соларға тапсырдық. Бұл біздің төртінші үлкен еңбегіміз. Ол ешқайда ол арыз бізге кетті, ол арыз олардың қолдарына тиді, ортада ешкім жоқ, тікелей олардың қолдарына бердік өз қолымызбен. Және ол арызды ешкім басып қала алмайды, және ол арыз адамзаттың тарихында осы жер адам қанша уақыт тұрса тұрады. Бесінші. Осы көктемде Қытайлар жаңағы Қазақстан Қытайға қосылғысы келеді деген өтірік ақпарат таратты Қытайдың сайты. Бұл арандату сипатындағы және де бұл шапқыншылық сипатындағы арандату болатын, өте үлкен бір залымдық болатын. Осыны Серікжан Білаш және осы нағыз ата жұрттың мүшелері аударып және бүкіл елге тараттық. Осыдан бүкіл Қазақстанның Қытайға деген қарсылығы қозғалды, бүкіл интернет деген өртеніп кете жаздады. Осының қысымынан біздің Қазақстан үкіметі Қытайға наразылық нота жолдады. Бұл да біздің еңбегіміз, бұған ешкім таласа алмайды. Бұны көтерген бізбіз. Алтыншы, біздің шамамыз келгенше өзімізден тұрақты кіріс жоқ бізде, сонда да шамамыздың келгенше қолында бар жігіттердің солармен біріге отырып қайырымдылық шарасын ұйымдастырдық. Осы карантин жаңадан басталған кезде 50 отбасына 21 мың теңгеден көмектестік. Әрине одан кейін де 5-6 отбасыға, 10 отбасына жеке-жеке көмектескен кездеріміз болды. Дегенменен сол біздің қайырымдылықпен үздіксіз түрде айналысып жатырмыз. Жетінші. Шығыс Түркістан. Енді соңғы кездегі жағдайларды білесіз ғой. Шығыс Түркістан ежелгі солтүстігі, ежелгі қазақтың жері. Ол атам заманы, ол ар жағын айтсақ, Үйсін хандығынан бастап осы 2100 жылдан бері. Бері келсек, жоңғар кейіннен бізден тартып алған, қайтадан біз жоңғардан тартып алдық. Сондай тарихтар болды. Кейіннен Осман атамыз, жаңағы айтып өткен Жанымхан атамыздар, Шаймақ, жаңағы Шығыс Түркістан Республикасы да ол жерді қорғаймыз деп алысты. Ол жер не үшін? Ол жер қазақтың жері болғандықтан олар өспей беріспей сол жер сол үшін құрбан болды. Сол жерлерді біреулер емденіп кету ойы арам пиғылы болғандықтан осы бірнеше айдан бері Серікжан Білаш және біздің Дәулетжан ағамыз осы Шығыс Түркістан жайлы ақпаратты үздіксіз таратып жатыр және оны біздің осы отырған мүшелеріміз ары қарай халыққа жеткізіп жатырмыз. Оның мақсаты не? Ол жер ешкім сұғанақтық ете алмайтын біздің ата қонысымыз. Не болғанда да, мейлі қандай жағдай болғанда да ол жердің иесі қазақ. Қазақ ешқайда қашып пісіп барған жоқ. Кезінде 30 жыл барған шығар, бірақ оның негізінде 80-90 пайызы 62 жыл қайтып келген болатын. Ал енді қазір орны сол жерде тұрған қазақтардың
негизинен дени 90-95 пайызы. Неше миң жылдан бери сонда коңстанып турган казактар. Жана биздин жерибиз го. Осы соңгу кездеги биздин Шыгыстан, Шыгыс Түркстан жайында таратып жаткан акпаратыбыздын негизги максаты сол. Жаңы Дәүлөт жанагабыздын да айтып өткөнү сол. Сондуктан осы эндиги биздин жумуш багытыбыз аны да бир негизги багыт кылып устайбыз. Бурунга кыйналган дустарыбызга көмөктөшүү ол да биздин багытыбыз болот. Жана де ол жердин ээси де ол жер казактын экендигин, казактын жер экендигин башкалардын ол жерге сугунактык жасауына, сыртынан эмденип алууна жол бермейтиндигибиз бул да биздин негизги багытыбыз болот. Биздин осы эңбектерибиз энди айта берсек анын көп бизге билдиртпей жеке-жеке сыртынан жакшылык істеп жаткан, халыкка көмөктөшүп жаткан аны да билебиз. Үй алып берген жигиттер бар, адамдарга көмөктөшүп, аны айта берсек анын көп. Осы кортундай келгенде негиз осы жети үлкөн жакка кортундадык биздин истеген исимизди. Ол да осы отурган барлыктарыбыздын эңбегибиз. Жана де биз осы өзүбүздүн көздөгөн максатыбызга жетпейинче, ар жактагы туустарыбызды толук азат этпейинче. Жана де эгерде күн туа сондай бир сатты колай сат туа калган жагдайда өзүбүздүн сол жерибизге кайтадан туубузду тикпейинче токтомайбыз. Ал жакшы.